Сингапурды әлем асыға күткен АҚШ президенті Дональд Трамп пен Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ынның кездесуі мәресіне жетті. Саммит соңында екі ел басшысы қорытынды құжатқа қол қойды. Әзірге онда не қамтылғаны белгісіз. Бірақ АҚШ тарапы Солтүстік Кореяға қауіпсіздік кепілдігін беруге, ал Ким Чен Ын болса, Корей түбегіндегі ядролық қарудан азат ету бастамасын аяқтауға уәде еткен көрінеді. Сентоса аралындағы саммит алдын ала белгіленгендей таңғы сағат 9-да басталды. Капелла қонақ үйіне келген қос президент алдымен бір-бірімен сәлемдесіп суретке түсті. Содан кейін тек тілмаштардың қатысуымен 45 минут әңгімелесті. Жекедара жүздесуден соң кеңейтілген отырыс өтті. Трамп келіссөз өте жемісті болғанын айтса, Ким Чен Ын басқосуды бейбітшілікке кіріспе деп бағалады. Біз өте маңызды құжатқа қол қойдық. Оны жан-жақты қамтылған құжат деуге болады. Ол үшін көп жұмыс атқарылып, біраз тер төгілді. Нәтижесі біз күткеннен де асып түсті. Сол үшін барлығына алғысымды айтамын. Бүгін маңызды кездесу болды. Екі тарапта өткен тарихты артта қалдырып, жаңа қатынас орнатуға келісіп, құжатқа қол қойды. Толық нұсқасы әлі жарияланбаған жаңа құжатта Солтүстік Корея түбекті ядролық қарудан азат ету үшін барлық күшін салуға уәде еткен. АҚШ болса, бұл істе Пхеньянға қолдау көрсетіп, осы мемлекетке қауіпсіздік кепілдігін беретінін айтқан. Ең алдымен Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ынға халқының келешегі үшін батыл қадам жасағанына алғысымды білдіремін. Біздің саммитіміз өзгерістердің мүмкін екенін көрсетіп отыр. Жүздесу ашық өтіп, әрі жемісті болды. Біз қос мемлекет арасындағы жаңа қарым-қатынасты бастауға жол ашып, екі халықтың тарихын жаңадан жазуға дайынбыз. Өткен істер келешекке кедергі келтірмеу керек. Мұны тарих талай рет дәлелдеген. Ал саммитке көп үміт артып, көгілдір экраннан көз алмай қараған екі елдің тұрғындары басқосудың нәтижелі болғанына риза. Олардың пікірінше, бұл қадам қос мемлекеттің қатынасын жақсарта түспек. Бұл өте маңызды саммит. Кездесуде барлық мәселе қамтылмаған шығар, бірақ бұл бейбітшілік жолындағы өте маңызды қадам. Мұны біз 68 жыл күттік. Меніңше, саммит екі Кореяның қосылуына негіз болады. Тек өкініштісі, Оңтүстік Корея оған қатысқан жоқ. АҚШ Оңтүстік пен Солтүстіктің қосылуына көмектеседі деп сенемін. Ал тараптар бүгінгі құжатта қамтылған мәселелерді жүзеге асыру үшін жақын арада ресми өкілдердің кездесуі өтетінін мәлімдеді. Трамп сондай-ақ бұл мақсатта Қытай, Жапония және Оңтүстік Кореямен бірге жұмыс жасайтынын жеткізді. Дәурен Ақашұлы және Оразымбетова, хабар 24.